Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде әлеумет қоғамдық саяси хабары. Бүгінгі таңда жат ағымдармен күрес жұмыстарының маңызды екені белгілі. Осы орайда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы тарапынан қандай жұмыстар атқарылуда? Түсіндірме жұмыстары жеткілікті деңгейде жүргізіліп жатыр ма? Біз бүгін осы тақырыпты талқылайтын боламыз. Бүгін бізде қонақта Науан Хазірет мешітінің наиб имамы Қанат Мұханғалиұлы Алшынбаев. Құрметті Қанат Мұханғалиұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Жаңа ғана атап өтіп жатырмыз, қазіргі күні жат ағымдармен күрес жұмыстарының маңызды екені белгілі біздің елімізде. Осы орайда Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы тарапынан қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Осыдан бастасақ әңгімемізді. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Негізінде осы бағытта Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы ауқымды жұмыстар жасап жатыр. Оның бірі діни басқарма 4 бағыт айқындаған. Үлкен бағыт, соның бірі осы ағымдармен күрес болып саналады. Міне осы бағыт аясында әртүрлі жобалар ұйымдастырылады. Мәселен, биылғы жылдың өзінде осы еліміз бойынша өңірлерде әр өңірден 2 мешіт таңдалып, ағымда өкілдері көп шоғырланған 2 мешіт таңдалып, сол мешіттерде арнайы бағытталған жұмыстар жүргізіледі. Мәселен, уағыз насихат жүргізіледі. Одан кейін сабақтар беру, мысалы қазіргі технология дамыған заманда әртүрлі тәсілдер бар ғой. Соларды қолдану арқылы, сол нақты бекітілген 2 мешітте біздер жұмыс жүргіземіз. Мәселен, біздің өңірде Науан Хазіреті мешіті мен Жақия Қажы атындағы мешіт таңдалынды. Сол мешітте біздер арнайы жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Осында жыл басынан бері атқарылған жұмыстарға тоқталып кетсеңіз кеңірек, осы Науан Хазірет мешітінің Ақмола облысының аумағында жүргізілген жұмыстарға. Нақты біздің Науан Хазірет мешітіне жалпы өкілдікке келетін болсақ, біздің мешітімізде белгіленген жоспар бойынша 5 намазының алдында уағыз насихаттар айтылады белгілі бір тақырыпта. Одан кейін кешкі ақшам намазынан кейін, кешкі намаздардан кейін дәрістер ұйымдастырылады, уағыз бар. Оның ішінде ақида немесе фих сабақтары бар. Соған жалпы келуші жамағатқа ол жерде дәрістер беріледі. Біздің дәстүрлі дін негіздермен таныстырылады ол жерде. Сауат ашу курстарынан тыс діни қағидалар үйретіледі, дініміздің негіздері ол жерде жамағатқа үйретіледі, көрсетіледі. Арасында біздер олардан емтиханды алып тұрамыз, өзіміздің дәрежемізді тексеру үшін. Одан кейін мешіт өкілдік тарапынан бізде сайт ашылған болады, насихат KZ сайты. Қазіргі уақытта жақсы бір деңгейге көтеріліп қалды. Ол жерге әртүрлі бағыттағы материалдар, жаңалықтар салынады. Оның ішінде осы біздің бағытқа байланысты материалдар салынып отырады. Уағыздар бар, біздің дәстүрлі діннің принциптерін насихаттайтын, уағыздайтын ақпараттарды салып отырамыз. Ақида мәселесіне дейміз болса, сенім тұрғысынан фих мәселелері бар. Одан қалды біз WhatsApp желісінде жамағатқа арнайы топтар ашып, мысалға Науан Хазірет мешітінің жамағаты, Жақия Қажы мешітінің жамағаты деп арнайы топтар ашып, сол жерде жамағатты біріктіру мақсатында, оларға ақпарат беру мақсатында топтар құрып, сол жерге арнайы ақпарат салып отырамыз. Одан кейін Telegram желісінде де біздер арнайы канал аштық. Ол жерге де осы ақида, яғни сенім мәселесінде, фих мәселесінде осы мазхаб деген ұғым бар. Осы ұғымдарды кеңірек түсіндіретін ақпараттар салып жүрміз. Күнделікті азғантай ғана ақпарат саламыз, бір ғана ақпарат. Халықты, жамағатты жалықтырмау үшін, өздері уақыты болу үшін, үнемді болу үшін, бірақ қана ақпарат саламыз, олар соны оқып, өздеріне керекті мағлұматтар алып жатады. Жалпы дәстүрлі дінді насихаттайтын түсіндірме жұмыстар жүргізіліп жатыр. Шама келгенше жүргізіліп жатыр. Одан кейін өз басым қаламыздағы Ғалым атындағы мешітте, Жақия мешітінде, осы Науан Хазірет мешітінен басқа, сол мешіттерде де сабақтар жүргіземін. Барып кешкі уақытта жамағатты жинап, сол сенімге қатысты мәселелерді сол жамағатқа түсіндіріп жүреміз. Одан кейін жалпы апта сайында аудан
аралап, сол облысқа қарасты аудандарды аралап, сол мешіттерінде жұма намазын өткізіп, сол жерде уағыз насихат айтамыз. Одан кейін жеке кездесулер өткіземіз жатағым өкілдерімен. Сөйтіп оларға осы дәстүрлі дін принциптерін насихаттап, олардың көзқарастарынан бері қайтаруға тырысып жұмыс атқарамыз. Осы орайда мемлекет тарапынан қандай шаралар атқарылады? Оған да тоқталып кетсеңіз. Негізінде 2013 жылы президентіміз бағдарлама жариялаған болатын, экстремизм және терроризмге қарсы алдын алу жұмыстарын жүргізу. Енді 2017 жылы ол бағдарлама 2018-2022 деп арман қарай жалғасын тауып, сол бағдарлама аясында белгілі бір қаражат бөлінеді. Жергілікті дін істері басқармаларына бөлініп, ол жерде тапсырыстар беріледі. Ал енді өз орнына қоғамдық бірлестіктер сол жобаларды алып, жыл бойына жоспар құрып, сол жоспар бойынша жұмыс атқарады. Лекциялар ұйымдастырады, студенттермен кездесулер бар. Одан кейін тіпті кешкі спорт секцияларына да барып, уағыз насихаттарын жүргіземіз. Сол бағдарлама аясында да біз сол аудандарды аралап, мекемелерде де уағыз насихат, жалпы түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Мешіт жамағатымен де жұмыс жүргіземіз. Одан қалды облысымызда 7 түзеу мекемесі бар. Сол жерде де жұмыс жүргіземіз. Жалпы осы экстремизм және терроризм бағытында жүріп сотталған жазасын өтеуші азаматтармен біздер жұмыс жүргіземіз. Ол жерде де сабақ жүргіземіз және жеке олармен жұмыс істейміз де, оларды осы дәстүрлі дінге қайтаруға тырысып жатырмыз. Мешіт тарапынан, мемлекет тарапынан атқарып жатқан жұмыстарға тоқталып өттік. Енді осының нәтижесі қандай? Қазіргі таңда жат ағымдардың азаюы біздің елімізде байқалады ма? Сіздің ойыңыз қандай? Енді өз басым осы бағытта, осы жұмыста 2013 жылдан бері жүрмін. Енді өзімнің ойымша қазір олардың көбею тенденциясы байқалады. Әрине жұмыс жүріп жатыр. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы болсын, мемлекет болсын, енді жіті қадағалап, мүмкіндігінше жұмыс жасап жатыр, бірақ олардың да жұмысы тоқтап жатқан жоқ. Олар да жұмыс жасап жатыр, уағыз насихат жүргізіп жатыр да, сондықтан кейбір тұстарда біз ұтылып қалып жатырмыз. Оның бір себебін айтсақ болады, біздің өңірімізде кадрлар тапшылығы бар. Кадрлар тапшылығы ол өзекті мәселе, әсіресе аудан орталықтарында, ауылдарда, кейбір ауылдар бар, ол жерде жат ағым өкілдері тұрады. Солармен жұмыс істейтіндей дәрежеде біздер мамандар жоқ. Сол үшін осы тұрғыда біздер кей жағдайда ұтылып қалып жатамыз. Мысалға, мешіттердің өзінде жат ағым өкілдері уағыз насихатын жүргізе алмаса да, интернет арқылы олар өздерінің насихаттарын жүргізіп жатыр. Ал енді сол сайттарды, беттерді жабу қиындыққа соғады. Мысалы, оның процесі қиындау, жабу процесі. Ал аша салу оңай. Бір сағаттың ішінде кез келген адам білетін, жолын білетін адам, ол сайттарды, мысалға, Facebook беттерінде өзінің жеке парақшаларын ашып, насихатын жүргізе алады. Сондықтан біз кішкене кейбір жерлерде ұтылып қалып жатырмыз. Сол үшін әлі де біз күшейтуіміз керек. Ол үшін өңірге мамандарды, білікті мамандарды тартуымыз керек. Ақпараттар қазір ашық, кез келген жерден алады. Сондықтан ол тосқауыл болып тұр. Жалпы қазіргі таңда жат ағымдардың жетегіне кетушілер жайында әңгіме қозғағанда, алдымен жастарымыз жайында айтамыз. Олардың осы жат ағымдардың жетегіне кетуінің себебі неде? Енді кез келген жағдайда бірінші білімсіздік айтылады. Біздің дініміздің негізін білмеу, ата дәстүрімізді, әдет ғұрыптарымыздың негізін білмеу, қайдан олар негіз алады. Біз білеміз, ата дәстүріміз, әдет ғұрыптарымыз барлығы біздің дінімізден негіз алып отыр. Осының бәрін білмегеннен кейін, діннің негіздерін білмегеннен кейін, тарихымызды білмегеннен кейін көп жастар сол ағымдардың жетегінде кетіп қалып жатыр. Одан кейін мен халыққа түсіндіріп айтам, негізінде көп
жаңа жастардың сол ағымдардың жетегіне кетудің бір себебі бұл діннің ақиқатын, құлшылықтың мәнін түсінбеуде. Мысалға біздің дініміз біздің сыртқы бейнемізді түзеу үшін келмеген. Біздің ішкі дүниемізді, жүрегімізді, жалпы бізді тәрбиелеу үшін келген. Мысалға ол сенің сақалың болсын, балағың қысқа болсын, оған ертең қияметте Алла Тағала қарамауы мүмкін. Мысалға хадистерде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям Алла Тағала намазға да қарамайтын айтылады. Пайғамбарымызға бір күні сахабалар келіп, бір әйел бар. Күндіз оразасын ұстайды, түнде құлшылығын жасайды, бірақ тілімен көршілеріне зиян тигізеді дейді. Ол жайында не айтасыз дегенде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, ода еш хайыр жоқ, ол тозақы дейді. Ол тозақта дейді. Ал енді бір әйел бар. Ол 5 уақыт намазын ғана оқиды. Рамазан айының оразасын ғана ұстайды, бірақ тілімен ешкімге зиян келтірмейді. Ол жайында не айтасыз дегенде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, міне осы әйелде хайыр бар, жақсылық бар, және ол жұмақта деді. Бұл жерде біз нені түсінеміз? Алла Тағала біздің сыртқы бейнемізге қарамайды, жүрегімізге қарайды. Қаншалықты біз өзгердік? Құлшылықтан біз пайда алдық па? Намаз оқып жүрміз, біз өзгердік па? Ораза ұстап шықтық, сол оразадан пайда алдық па? Рухани тұрғыда. Ол жаңағы денсаулығымызды түзеу үшін емес, тәнімізді сергіту үшін емес. Ол жалпы оразадағы мақсат, Алла Тағала айтып отыр, сендердің имандарыңды арттыру үшін бұрынғыларға парыз етілгендей, сендерге де оразаны парыз етілді. Сендерге ораза парыз етілді дейді. Міне, яғни оразаның мақсаты не? Біздің иманымызды арттыру. Міне, оразадан демек адам пайда алып шығу керек. Тәрбие, рухани тұрғысынан. Біз жалпы адам тән мен рухтан тұрады. Тәнді біз күніне 5 уақыт тамақтандырсақ, рух тамақтанбай қалады. Азық болмағаннан кейін ол әлсірейді. Сөйтіп, рухани құлдырауға ұшырайды. Моральная деградация дейміз ғой. Рухани құлдырауға ұшырағаннан кейін оған жақсы жаман болып, жаман жақсы болып көріне бастайды. Қазір қоғамда өзіміз оны байқап жатырмыз. Неше түрлі жағдайлар бар, енді атап керегі жоқ, бірақ жақсы жаман болып кеткен. Жаман жақсы болып кеткен. Ненің кесірі? Ол жаңа рухани құлдыраудың кесірі. Сол үшін бізге рухани азық керек. Рухани жаңғыру дейміз. Осы жерде рухани жаңғыру дегенде біз рухани азық керек. Мысалға біздің тәніміз физикалық тән. Оның азығы да физикалық болады. Ал рухымыз ол физикалық емес, рухани. Оның азығы да рухани болу керек. Ал сол рухани азықты біз діннен аламыз. Мысалға ілім бар, діни білім. Одан кейін жалпы уағыз насихат бар. Иманымызды әрдайым осылай күшейтіп отыратын болсақ, біздер жаңағыдай хайуаннан төмен де болып кетпейміз. Мысалға, шын айтсаң, қазір неше түрлі жағдайларды көріп жатырмыз, оны хайуан деп те айта алмайсың. Неге? Өйткені хайуан ондай нәрсені жасайды, ақылы болмағаннан кейін. Ал адам, оның ақылы бар. Бірақ істеген ісі ол хайуаннан да төмен қылып жібереді оны. Сондықтан біздер осы тұрғыда құлшылықтың мәнін түсінуіміз керек. Яғни ағымның жетегінде кеткендер қарасаңыз, сіздің сыртқы бейнеңізге қарап, сізге баға береді. Сізбен қарым-қатынас жасайды. Сақалыңыз болу керек. Әрине, ол пайғамбардың сүннеті, пайғамбардың жолы, бірақ ол сіздің иманыңызға беретіндей бір не емес. Егер ол сақалыңыз болса да, мінез-құлық өзгермесе, намаз оқып жүрсең де, мінез-құлық өзгермеген болса, тәрбиеленбеген болса, баяғы жартас сол жартас болса, онда ол намазынан не пайда? Бұл жерде намаз оқымай-ақ қой деген сөз емес. Намазын оқу керек, бірақ басқаша оған келу керек намазға. Басқаша ден қою керек. Ол біздерге деген физзарядка емес. Жаттығу жұмыстары емес. Күнделікті 5 уақыт жасап отырады. Міне осылай құлшылыққа біз көңіл бөлгеннен кейін біз не істеп отырмыз? Сол құлшылықтың мәнін түсінбей басқа жаққа кетіп қалып отырмыз. Ал мысалы Абай атамыз махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланы жаннан тәтті дейді. Біздің аталарымыз халықты махаббат жолмен тәрбиелеген. Жүрегімізде Аллаға деген махаббат болу керек, пайғамбарға деген махаббат болу керек, жалпы жаратылысқа деген махаббат болу керек. Сол кезде біз діннің пайдасын көреміз. Асыл дін болып келеді. Қасиетті болады ол бізге. Сонда барып ол бізге қайта пайдасын тигізеді.
Сол үшін міне ағымның жетегінде кеткен азаматтардың көпшілігі осы құлшылықтың мәнін түсінбеуде жатыр. Мен негізі осы себептерді атап өтемін негізінде. Ол жастарымызға осы бағыт беріп түсіндіру үшін қандай не жетіспей жатыр? Жаңа айтып отырмыз ғой, әлеуметтік желілер олардың алдын алу үшін, тосқауыл болу үшін не істеу керек біз сонда? Қандай мәселелерге ерекше назар аудару керекпіз қазіргі уақытта? Енді мана айттым, жоғарыда айттым, жастардың ағым жетегінде кетуінің бірінші себебі ол білімсіздік. Сондықтан сол қандай факторлар бар, сол факторларды жоюға тырысуымыз керек қой. Демек, халықты біз ақпараттандыруымыз керек. Мысалға, сол дін өкілі, жат ағым өкілі болсын, ол діннен дұрыс ақпарат алмағаннан кейін солай қателеседі. Халық тарапынан да түсініспеушіліктер болады. Неге? Өйткені діннің негізін білмейді. Әлі шариғаттың не екенін, әдет ғұрып, дәстүр не екенін әлі айыра алмайтын азаматтарымыз көп халық ішінде. Сол үшін оларға да діни принциптерді түсіндіру керек бізге. Ақпараттық жұмыс жүргізу керек. Мысалға, көп халық мешітке келе қоймайды. Сол себепті мүмкіндігінше, мысалы, ақпарат құралдары бар ғой, газеттер, журналдар, сол жерлерде де арнайы беттер бар ғой, сол жерлерде біз негізгі осы дәстүрлі діни принциптерді насихаттауымыз керек. Одан біз шошынбауымыз керек. Неге? Өйткені аталарымызды атайтын болсақ, әліпті қаріпті білген, барлығы медресе табалдырығын аттаған, Құран оқи білген, арабша хат таныған, діннің негіздерін біліп отыр. Біздер де сол діннің негіздерін халыққа үйретуіміз керек. Орамал дегеніне мысалға, намаз не үшін оқылады, ол кімнің міндеті деген сияқты нәрселерді, дүниелерді түсіндіретін болсақ, жалпы халықтың көзі ашылады. Сол кезде мүмкін жаңа жат ағым өкілдерін басқаша қабылдайтын болар. Негізінде намаз оқу үлгісі де мысалға Құран мен сүннетке негізделсек әртүрлі болған. Мысалға мазхаб деген түсінік бар. Шафиғи мазхабында намаз оқу үлгісі басқаша. Ал осыны біз егер айыра білсек, мысалға ол басқа мазхабта да бар, ондай оқу үлгісі бар деп біз білетін болсақ, онда әлгі жамағатқа, намаз оқып жүрген адамға біз жек көрініш сезім болмайды. Түсінетін боламыз да біз. Ол басқа бір мазхабпен оқып жүрген ғой. Ал осы мәселені түсінбегеннен кейін анау намазды басқаша оқып жүр. Неге ол солай оқиды, неге ол былай оқиды деген сияқты сұрақтар туындамас еді. Сол үшін біз халықты да ақпараттандыруымыз керек. Екі жақта да былайша айтқанда түсініспеушілік бар. Сол үшін ақпараттандыру керек. Мүмкіндік бар жерлерде біз түсіндіру жұмыстарын жүргізуіміз керек. Біз ол жерде қорықпауымыз керек. Дін насихаты емес. Жалпы діннің негіздерін түсіндіру болды. Арман қарай ол насихат жүргізбейміз. Егер қаласа, арман қарай тереңдеп үйренеміз, онда мешітке келіп біздер оны үйретеміз. Жалпы қазір діни ілімдерге қызығушылық танытқан кез келген азамат ресми түрде осындай біздің мешіттерімізге келіп ақпараттарын ала алады. Сондай жағдайлар жасалған қазір бізде. Осы орайда мен біздің облыста теолог маман екеніңізді білеміз. Осы орайда өзіңіздің жұмысыңызға да тоқтап кетсеңіз, қандай шаралар, қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Мен жоғарыда атап өттім, негізінде мемлекет тарапынан қаражат бөлінеді. Бағдарлама аясында, сол бағдарлама аясында бөлінген қаражат бөлінгеннен кейін облысымызда жобалар жарияланады, сол жобаларға біздер қатысамыз. Сөйтіп біздер осы облысымыз бойынша профилактикалық, яғни алдын алу жұмыстарын жүргіземіз. Мана айтқандай, мешіттерде сабақ береміз. Бізде кадрлар тапшылығы бар дедік. Көп аудандарда мысалға білікті маман жоқ, имам жоқ. Мысалға наиб имам, ұстаздар жоқ. Міне сол олқылықты түзеу үшін өзім мысалға барып аудандарда жұма намаздарын өткізем. Сол уағыздарда жалпы діни принциптерді насихаттаймыз. Одан кейін жеке кездесулер көп өткіземіз. Жылдың бойына жоспар құрылып, мысалға 80 адам ба, 90-100 адам ба кездесу керек. Солармен біз жыл бойы кездесуге тырысамыз. Бері қайтаруға мүмкіндіктер туғызамыз. Одан кейін айттым, абақтылармен жұмыс істейміз. Бізде атап өттім ғой, 7 абақты бар, түзеу мекемесі. Сол түзеу мекемелерінде сабақтар жүргізіп тұрамыз, жеке жұмыстарын жүргізіп, енді ол жерде жұмыс кішкене былай қарағанда бостандықтан гөрі жеңілдеу, алдыңда жамағат бар тыңдайтын, және жеке кездесу де ол жерде ыңғайлы, алдыңа келіп сол жерде сөйлесіп, сол себепті ол жерде өзіміздің дәстүрлі
дін жолына қайтару оңайлау, жеңілдеу. Міне осы 4-5 жылдың ішінде енді 50 шақты адам десек болады, біз осы дәстүрлі дін жолына қайтардық. Осы жылда да нәтиже бар, енді бірақ әлі соңғы нәтиже шығарылған жоқ. Бостандықта да әрине айтуға болады, қайтарған сияқтымыз, оны енді соңында біз нәтиже шығарып айтамыз. Қаншама адам биыл осы дәстүрлі дін жолына қайтарылды деп. Мен жалпы осындай жұмыстар жүргіземіз. Қала бойына өзім Науан Хазірет мешітінде, Ғалым мешітінде және Жақия Қажы мешітінде сабақтар жүргізіп тұрамын. Одан кейін жаңа жоғарыда атаған телеграмда каналды өзім жүргізем. Ал енді сол желіде жарияланған ақпараттарды WhatsApp желісіндегі топтарға да қазір бастадым салуды. Иншалла осы бағытта негізінде осылайша жұмыс істеп жатырмыз. Қазір ақпараттар тез тарайтын дәуір ғой, сондықтан да әлеуметтік желілердің де қажеттілігі өте аса қажет деп есептеймін. Әлбетте, қазір міне бүгіннің өзінде талқыланды бұл мәселе, тағы да басқа бір бағытпен осы ағымдарға қарсы күрес жүргізу жұмыстарын жоспарлап отырмыз. Негізі ол алда қойылады. Енді оған дейін қазір негізінде қолымызда бар, осы уақытқа дейін ашылған, жүргізіліп жатқан мысалы телеграм желісіндегі каналды әрмен қарай дамыту керек болып тұр да негізінде. Ол үшін жаңағыдай айтқандай негізі мамандар тапшы. Ол бір адам жүргізе алмайды. Біздер мысалға ақпаратты салу үшін оны мониторинг жасауымыз керек. Бұл ақпарат салынуға жарай ма, жарамай ма бұл жерде? Қандай ақпарат салыну керек? Осының бәрін қарап отыратын, саралайтын негізі мамандар керек. Облысымызда мысалға теолог ретінде 3-ақ маман жұмыс істеп жатырмыз. Оның өзі мысалға екі адам біз мешіт қызметкеріміз. Біреуі нақты теолог. Ол мешіттерде сабақ жүргізбейді. Жеке кездесулер, абақтылармен жұмыс істейді, бірақ мешіттерде сабақ бермейді. Сонда үлкен біздің облыста ол 2 адам деген ол жоқтың қасы деген сөз. Сондықтан маман тапшылығы бізде әлі тұр. Негізінде проблема болып, бірақ негізі облыс әкімдігі бұл мәселені қолға алды. Жақын арада отырыстар болды. Бірнеше отырыс сол жерде талқыланды. Енді облысымыздағы жоғары білімді мамандар бар ғой, имамдар, Нұр Мүбарак университетін бітірген. Сол азаматтарды осы 1-2 күнде облысымызға Науан Хазірет мешітіне жинап, арнайы сабақ беріп, кәдімгідей осы теолог ретінде жұмыс жүргізе алатын адамдарды таңдап, осы бағытқа нақты оларды бағыттайтын боламыз Алла жазса. Мүмкін сонда басқаша бір жұмыс жүрер деген ойдамыз. Облыс имамы Қуаныш Сәбитұлы осы мәселені өзі жіті қадағалап отыр, қолдап отыр. Өзі негізінде осы мәселеге түрткі болды. Ой салып, осындай бағытта осы адамдарды жинайық, топ құрайық, сөйтіп осыларды бір бағытпен осылар жұмыс істеуге жұмылдырайық деді. Неге? Өйткені жаңағы жалғыздың үні шықпас дейді ғой. Сондықтан осы мәселені негізі ойластырып, өкіл имам сондай бізге тапсырма берді. Осы аптаның соңында негізі Астанадан арнайы маман шақырылып, дәріс береді, сабақ береді біздің имамдарымызға. Сөйтіп, негізінде осы бағытта жұмыс істеуіне бастайды. Ал жалпы басқа облыстардан осы имамдар тарту, дайын теолог мамандарды келу деген жоспарлар жоқ па, ондай ойлар? Ондай жоспарлар бар, бірақ ол жерде әлеуметтік жағдайларын шешу керек та. Бұл проблема тұр. Пәтерін шешу керек, оған лайықты түрде жалақы берілу керек. Мысалға басқа облыстан бері қарай қызықтыратындай бір оған жағдай жасауымыз керек. Мысалға көлік бар, пәтер бар мәселесін шешіп беруіміз керек. Әлеуметтік пакетті біз оған жайғастырып беруіміз керек та, одан жұмыс талап етуіміз керек. Бірақ ондай енді жаңағы айттым, облыс әкімдігінде бұл мәселе көтеріліп жатыр. Сөйтіп шешілетін болса, онда мамандарды тартамыз деген ой бар. Біздің эфирімізге әлі де біраз уақыт бар екен, сол бір сұрақтарымды қоя кетсем, жалпы жат ағымдарға кеткен азаматтарды қайтаруда, қайтадан дәстүрлі дінге келтіруде туындап жататын ең бірінші қиындықтар неде болады? Енді жақсы сұрақ. Негізінде жаңа айттым, абақтыларда сабақ ұйымдастыру, жеке кездесуді ұйымдастыру бірталай оңай. Неге? Өйткені барасың, алдыңа жинап береді. Ал бостандықта, мешіттерде ондай жағдай қиындау.
Жамағат аз келеді, жұмысы бар, шаруасы бар деген сияқты. Ал енді жат ағым өкілімен жеке кездесу ұйымдастыруда бұл жерде кішкене заң тұрғысынан да кедергілер бар. Біз олардың жеке уақыттарын пайдалана алмаймыз. Олардың ешқайсысы бізбен бұл мәселеде сөйлескісі жоқ, мысалы. Сондықтан біраз кедергілер бар. Бірақ сонда да біздер әртүрлі жолдарын тауып, олармен жеке кездесіп, шамамыз келгенше дінімізді түсіндіріп жатырмыз. Проблемалар бар, жоқ емес. Ал мына жеке кездескенде сол азаматпен ол осы дәстүрлі дінге қайтуға деген ниетін білдіреді ме алғашқы уақыттарда? Әлде біраз түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек пе? Бұл негізінде ол оның қаншалықты ол ағымға кіргеніне байланысты болады. Сол себепті ол жерде біз кездескенде диагноз қоюымыз керек болады. Қаншалықты ол кеткен, тереңдеген. Сөйтіп оған бірінші біздің дініміздің принциптерін түсіндіреміз нақты. Өйткені біздің тарапқа қартай жала жабылған мәселелер көп. Соларға біз ақиқатын көрсетеміз, қалай екен істің мәні. Сөйтіп одан кейін барып олардың ұстанып жүрген жолдары қате екенін көрсетеміз. Сонда барып, дұрыс, былайша айтқанда диагноз қойылып, оған ем-дом мысалға қойылып, одан кейін сол ем-дом дұрыс қолданылатын болса ғана ол емделеді деп ойлаймын. Ал енді асқынып кеткен жағдайда оны қиындау қайтару. Асқынып кеткен болса. Сондықтан ол көп қажырлы жұмыс талап етеді. Ол бір жыл болмауы мүмкін. Бір жылда мысалға бір жылдай жұмыс істеуі мүмкін. Ол бір кездесуден болмайды. Мысалы, кемінде 2 кездесу, ол танысу болады, оның көзқарасын анықтау болады. Өйткені қазір мысалға сәләфилік ағым деп жатамыз ғой, оның өзінің тармақтары бар. Сол қай тармақта екенін анықтауын керек болады. Соны анықтағаннан кейін барып, оған жаңағындай дұрыс ем-дом қойып, сосын барып жұмыс жүргізу керек та. Сондықтан ол оңай жұмыс емес. Ол бір адамның өзін мысалға бірнеше кездесуден кейін барып, біраз шаралар бар. Ол бір жақты, ол осы жеке кездесу арқылы емес, басқа бір әлеуметтік жағдай оның мысалға солай да шешу бар. Мысалы, абақтыларда қаншама жазасын өтеп жатқандар бар, олардың жанұяларына біз көмектесу арқылы олардың жүректеріне жол таптық, мысалға. Олар өздері ойлайды, мысалы, тепсе темір үзетін жігіттер ғой. Бірақ олар темір тордың ар жағында отыр. Үйін мысалға асырауға шамасы бар еді, бірақ олар сонда отыр. Сөйтіп олар ойланады, біз олардың жанұяларына жәрдемдесеміз. Ол жаңа не жоқ, бір былайша айтқанда Алла разылығы үшін оларға көмектесеміз, олардың жағдайын түсінеміз да, соның өзі оларға әсерін береді. Жүрегіне жол табу жалпы. Сондықтан ол бір бағытта ғана жұмыс істемейді. Сол себепті біздер ауданға шыққан кезде әкімшілік қызметкерлерін айтам, сіздер бұларды жаңағы қоғамнан тыс қалған бір азамат ретінде қабылдамаңыздар. Ол да бір біздің қоғамның бір бөлшегі, мүмкін бір сүрінген шығар. Бірақ ол сүрінді екенде біз оларды итермеуіміз керек, қайта тартуымыз керек. Сонда ол нәтижесін бере бастайды. Шынымен де солай болған. Әкімшілік өкілдері, олар ағым өкілдері мысалға орамал тағып, бетін жауып алды, анау-мынау деп қорқады. Жоқ, оларды тарту керек. Мысалға мектеп алдындағы бағдарламалар бар. Сол бағдарламаларға солар қатыстырыңыздар дейміз, тізімге қосыңыздар. Мүмкін олар сіздерге басқаша қарайды. Шынымен де ол нәтижесін берді. Көріп жатырмыз да. Сондықтан біздер оларға бір адам емес ретінде қарамауымыз керек. Қоғамнан тыс қалдырған жоқ. Сондықтан сонда барып жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Бәріміз бірге осы бағытта жұмыс істесек, сонда ол нәтиже шығады. Біздің хабарымыз аяқталуға 1 минуттай уақыт қалған екен. Осы орайда көрермендерімізге, жастарымызға айтарыңыз болса айтып кетсеңіз болады. Жалпы атам қазақ, дін ұстай білсең қасиетің дейді ғой. Ұстай алмасаң қасіретің дейді. Сондықтан біздің ұстанып жүрген дініміз өзімізге қасірет болып айналмас үшін дініміздің негіздерін үйренейік, білейік. Ол үшін мешіттеріміз бар. Сол діннің мамандарынан дінімізді үйренейік. Мешітте, Құдайға шүкір, қазір сауат ашу курстары бар. Сол сауат ашу курстарына өздеріңізді, балаларыңызды, немерелеріңізді келіп сабақ алсаңыздар, иншалла сол жат ағымның жетегінде кетпейміз деп ойлаймын. Жақсы, құрметті
Қанат Мұханғалиұлы біздің студиямызға келіп, осы жат ағымдармен күрес жұмыстары жайында баяндап бергеніңізге, түсіндірме жұмыстарының барысымен таныстырғаныңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, бәрі де жемісті болсын деген тілек білдіреміз. Құрметті көрермендер, осымен әлеумет бағдарламасының кезекті шығарылымы өз мәресіне жетті. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.